미 자니 강기 다라이바 히프달님따 힌날라지나 임나빌라이 وَيَقُومُ النَّاسُ لِمَرَدِّنَا فَنَجِيكَ وَالَّذِينَ إِنَّ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَمِنْ نُخْرِجِكَ مِنْ أُولَئِكَ نَخْرِجُ مِنْكَ مَلَائِكَةً مُقْنِنِينَ وَالْخَوْفُ شَغَلَنَا إِنَّ رَحْمَنَ اللَّهُ وَاللَّهُ لَيْنَ إِنَّ اللَّهُ وَاللَّهُ لَيْنَ قَنْدُ يَا رَبُّ سُولْجَ وَتَنْ جَمَاعَتِ بُغُنْدَ اللَّهُ تَعَالَى مَقْصَدُ مُنَطَّرِمُزُنَا أَنَّ زِيَارَتَمُزُ قَبْ مُرَادُنُ زِيَارَتَمُ سَنْتِلِگَن دُعَا تِلَكْتَرِمُزُ أَسْلَر دِيب نُزُلَتَمْ сапарымызды сәттілік жолдарымыз қоңғылып қайбірен қырсының шыламызды амын отбас ошақпасына қайта оралған әсерді рабин нәтин әфидің қасын әтар қыл ақырет қасын әтар қиындығынан бірақ ма айтан Аллах оңғылып асы не үшін бізді мұна 17 адамды бөліктеп арамыздан бөліп алды және Абылай хан атамыздың негізі сандық мәні 17-мен байланысты Құранда 17 ісра бар ғой сол ісрамен байланысты Абылай хан атам осы қазақта Исра негізі миғражбен бір жалғану, демек Абылай хан атамыз кезінде жасырын миғражға көтерілгеннің бірі міне. Сонымен байланысты сары нұрмен жалғану. Ал сәттілік болсын, бәрімізге де саманшылық болсын, ал бастайық, біз бастаймыз енді. Таможен алғанда бұл деген Барабайға баратын трасса ғой. Шортанды Бурабой жолына Астанадан қай жақтан келсін мінекей ама ертең мына Абылай хан ата ертеңнен бастап жалпы халыққа зират басталады. Нұрдың Аллаһтың берген бір нұрдың белгілі мөлшері бар, соны алып қалуға тырысу керек. Ертерек сол кімде кім келетін болса, мінекей мына Шортанды жолына қарай мына кеденнен өтеді. Кеденнен өтіп негізгі мына ақылы жолға түсеміз. Бұл жерден әрбір көлікті тіркеуден өткізеді. Сонан кейін өзін қайтарған кезде қанша уақыт жүрді, соған байланысты өзінің алатын ақшасы өз болады. Үлкен көліктің ақшасы бөлек, жеңіл көліктің ақшасы бөлек. Енді кімде кім бұл жолға келетін болса, енді кейін бір реттелер, бұл белгі жоқ. Міне, ең бірінші белгі осы кеден Шортанды жолына шығу керек, Шортандыға қарай. Шортандыға жүреміз, сол қазір тағы да Ақкөлдің тұсынан тағы да түсіріп айтып кетерміз. Алда осы жолдардың бәрін белгілеп кетеміз. Сол кейіннен бұл белгілер қойлар, мүмкін төте жол салар, біз бірақ сол Ақкөл арқылы қайттан кейін қарай қайтамыз. Мінекей бері қарай. Осыны ескеріңіздер. 83 шақырымның бағынан өтеміз, сосын барып. Дағы жерге келіп тоқтадық міне. 5 машина, 17 адам. Ара туды тіктік. Аға, алдындағы жерге келіп тоқтадық енді. Ал дегендей мынау бізді тыңдап отқан, көріп отқан қазір қанша дегенмен қазақ халқында бұрынғы тек оянды. Қаншама адамдар болса қуанып жатыр. Бірақ неге деп ренжіп жатқандар да бар, қарсыласып жатқандар да. Әзірше мына ел билік, баспасөз қауымдары, мына ақын жазушыларымыз, осылардың бәрі, мына көгілдір терезенің қызметшілері, бұлардың бәрі үн-түнсіз жатыр. Себебі неге? Бұлардың жүректерінде қарсылық бар. Бір, осы кезінде қарсылық жалған ақпараттарменен олар атақ дәреже алып алды. Енді сол Назарбаевтан бастап сол дәжірдің халықтың алдында абыройсызда қалмау үшін қазір үн-түнсіз, бірақ сонда да Алла хақиқатты түсіреді, бұзықтықтар жойылады деген осы. Мінекей бүгінгі біздің үшінші сапарымыз. Абылай хан атаның басын өткендегі 7 адам оны басын белгілеп кеттік, яғни тауып, енді бүгін басына ту тігіп, белгі қойып, яғни зираттауға ашамыз. Соған байланысты бізге 17 арамыздағы 17 адамға ұқсап түсті. Біз таңдап соның тізімін жасап болдық 17-ні. Петропавлға 392 шақырымған кезде Ақкөлге қарай бұрыламыз. Ақкөл бұл жерден 2 шақырым. Келетін халыққа да осылай картасын сызып тарату керек. Ақкөлге қарай мінекей бұрылдық. Көпірменен көпірдің үстіне шығамыз. Сонымен 2 шақырымда Ақкөлге кіреміз. Ақкөлде тіке сол көшемен тіке жарып өтіп, оңға бұрыламыз. Көрсетесіз. Қазір оны да көрсетеміз.
мінекей мына көпірден үстіне шықтық, Ақкөлге орындап, анау алдымызда тұрған Ақкөл деген қыстақ, қала деуге де болады, шағын қаласы. Қазір сол ауыз мына Ақкөлді жарып өтіп, оңға қарай кетеміз. Алдымызда мінекей тау жоталар. Латынша таңба менен жазған бұл қазіргі 200-ді ел биліктің көше білімді қауымның бұл таңбасы біздің қалай рухани төмендегенімізге. Бұның да жақын қалды. Абылай хан атаның аруағы менен бұл латын таңбасы үш тіл деген бәрі жойылады. Себебі ел билікке енді білімді қауымға сынақ түседі. Мына Ақкөл қалашығына кіріп келе жатырмыз. Бұл жерден оңға да солға да бұрылу болмайды, мына тікеге жүрген дұрыс. Тура осы қалашықтың ішін кесіп өтеміз. Қазір біз Нұрмағамбет көшесімен келе жатырмыз. Бегелдин көшесі қиып өтеді. Бағдаршам тіке алдымызда темір жол бар, темір жолдың үстінен көпір, көпірден асып түсеміз. Бұның бәрі тура, ешқандай бұрылмай, солай тіке жүре береміз. Мінекей қазір мына Нұрмағамбет көшесі келіп тіреледі, тірелетті, мына оңға қарай белгі бар. Осы депутаттардың арасында да бұл. Оңға қарай біз бұрыламыз. Оңға қарай тіке Пушкин көшесіменен, Бағдаршамнан оңға қарай кетеміз мінекей. Әлі біз Ақкөлдің ішімен келе жатырмыз. Осымен тура шығып кетеміз. Мына шыға берісте Ақкөлдің мынау мешіт тұр. Осыдан мінекей төмен қарай шығамыз, басты жолға қарай. Бұл төменде демалыс орындары бар. Оң жағымызда мына көл бар төменде. Сол жағымыздың бәрі Шырша. Енді Айбулат айтып келе жатып, бұл жерде кезінде біз мына бір шұғыл түрде төтенше жағдайда жұмыс істеген кезде келіп өрт сөндіруді бірге түсіргенмін дейді. Себебі ол өрт сөндіру шұғыл вертолетпен келіп тікұшақпен келіп алып келді дейді. Себебі бұл жерде елбасы Назарбаевтың өзінің саяжайы ма, сондай резиденция дейді, яғни сондай бір бар екен, соны өрт шалмасын деп бізді осылай келген дейді. Оның өзінде мәнісі бар. Ал мінекей Ақкөл лесхозы бат 6 шақырым Ақкөлден. Мына жерде мына орман шаруашылығы арнаулы ауыл бар шағын. Бұл жерде де енді көбінесе мына орыстар тұрады. Жолдың міне сиқы мінекей көріп келе жатсыздар. Осыған енді біздің зираттың басына ел билеушілер келсе екен, тек бастарына бөрік киіп, киім киіп осы жолды көрсеген деген біздің де ниетіміз бар. Бірақ шаң топырақ мінекей. Осыған да мінекей жолға дайын болу керек шыққан адамдар. Ақкөлге дейін зоуэт трассымен барамыз даңғыл жолмен деп. Мінекей осы мына біздің мынау нұрлы жолымыз. Яғни айтқанда қазір біздің ел биліктің басында осындай халықпен бірге жаңару, халықпен бірге халықтың сұранысына қарай қызмет жасау деген жоқ. Өйткені ел биліктің бәрі ақшаға құрылған. Ақпараттық жүйеміздің бәрі ақшаға, тек қана белгілі бір сол міндеттемелер орындау. Мына милицияда болса, ішкі істерінде белгілі бір қылмыс ашу бір міндет болатын болса, жоспар жобадан соғысының бұл қылмысы жасасын жасамасын әйтеуір өзі өріп, мына ақпараттық жүйемізде сондай. Яғни біздің Тоқаев мырза бұл жүйені өзгертпесе, сол жүйемен бірге өзі құлайды. Бұл ескірген шіріген жүйе. Көрсетіп жатыр. Иә, сол шіріген жүйенің мынау дәрежесі қазір мінекей өзіміз осы ақпараттарды біз енді өзіміз салу керек. Бірақ бұны біз YouTube-тан салғанмен көп адам көре ма, көрмей ма? Бұны бізге көгілдір терезе рұқсат бермейді. Бәрі әзір ұйықтап жатыр. Тек қана сырттан бақылап отыр. Яғни халық ниеті бұрылса, сол кезде оларда жапа тағырмай, ой, мынандай осындай бізде керемет бар екен, бізде осындай қанның басы көтеріліп жатыр, біз білмеппіз дегендер ертең шығады. Мына жерде тағы да зират орны бар. Өткенде біз іздеп бұл жерде де ескі зираттар бар екен, бос жерге келіп осы жерден біз қайтқанымыз.
бірінші рет келген. Өлге иман кірге беру екен. Бірінші рет келгенде осы жерден біз кейін қарай қайттық, мінекей адасып бәрі қарай. Билігімізді жоғалтып алдық та, сонымен қайтқанбыз. Ал мінекей мына 16 Ақкөлден 16 шақырым жүргеннен кейін Ерназар деген ауыл кездеседі. Мінекей мынау қазір Ерназар ауылы, өз шағын ғана ауыл. Бұл жерде де біз енді көл бар, зираттар бар, бірақ біз бұған кежегі келгенде тоқтаған жоқпыз. Өйткені бізді билігіне жетілеп отырдық та, бірден тікелей біз мына бағымыз Радовка болды. Мұнда бұл көріп алыңыздар. Ерназар ауылы. Бір 20 шақты ғана үй бар. Ақкөлден 14 шақырым жер. Ерназар ауылының ішінде мынандай оңға қарай жол болады. Сіздер мына мұлаттыке қарай кетпеу керек. 14 шақырымнан, шамалы 14 жарымнан оңға қарай бұрыласыздар. Осына міндетті түрде естеріңізде сақтап қалыңыздар. Ерназар ауылынан оңға қарай бұрылу керек. Осы жолмен қазір біз Радовка деген ауылға қарай келе жатырмыз. Енді қазір мынау рухани жаңғырудың 59 миллиард теңге бөлініп, 59 миллиардтан қарап отсаң, қазір шынымен біз жаңғырдық. Яғни билік басында отырған тастардан біздің сөздеріміз жаңғырып кейін қайтты. Солан шыққан нәрсемен ғана осы бәрі қазір жаңғырып жатыр. Жаңғырған деген ол енді әр нәрсе өз бағытын өткен кезде ол теріс ақпаратқа айналады. Қазір біздің осы ата жолынан айтылып жатқан, ата жолынан беріліп жатқан зікір алтын хабарлардың бәрі жаңғырып, біздің елбасымыз Назарбаевтың осындай жасанды сана жобасы пайда болды. Осы 100 қадам деген, 5 қадам деген, мына рухани жаңғыру дегеннің өзі, яғни біздің ата жолды рухани жаңару, рухани ояну, өліден тірге айналудың бәрін сол қайттан керісінше сол әрі қарай ұйықтату жобасы. Мінекей сол 29 миллиард халықтың санасын жабуға жұмсалды. Яғни біз сендерді рухани жаңғыртамыз деп, өзіміз қалай тас болсақ, сендерде мінекей тас қыламыз деп, қазір осындай біз халық әлі түсінбей жатыр. Шынымен Абылайхан ата қалай ол жерде Абылайханға жерленді? Әсіресе мына төре тұқымдары, яғни айтқанда оның түбі тобықты төренің ұрпақтары, төренің ұрпақтары қазір мүлде үн түнсіз жатыр. Арамызда біреу ғана бар, анда санда хабарласып тұрған. Жалпы хабарласып бізге шынымен атамыз сол жерде мейлі болмаса да мүмкін аналарымыз жатыр, жұбайлары бар, сарбаздары жатқан шығар. Соған әйтеуір сіздер соған құран оқиын деп жатсыздар деп бір сондай бір ниет білдірген біреу болған жоқ. Қазір біздікі міне Ерназарын ұрылып алаңқаймен келе жатырмыз. Мінекей мынау осы Радовка ауылын менің келіп ішіне кіргеннен кейін мына жерде сол жақта екі қабатты ғимарат үй тұр. Сонан өткеннен кейін оңға қарай жол бұрылады. Мінекей бір жерге осы жерден мінекей оңға қарай бұрыласыздар. Мынау екі қабатты үй осыдан бастап мінекей оңға қарай. Осы көшеменен енді тіке біз әрі қарай кесіп өтеміз. Міне шыққаннан кейін қазір бір солға қарай, ауылдан шыққаннан кейін жол кетеді. Сол жолменен. Міне мынау жолмен мінекей біз анау шоқталға қарай жүреміз. Радовкадан кейін солға қарай. Мына тасбих бекер қойылмаған ғой. Бұл да бір қасиетті кісілердің аяғыменен қойған белгі. Осы жерде бақсы кісі жатыр, мына жерде нұр шығады. Сол абай болсын деген белгімен мынау тұрған өзекті Алла Тағаланың мына жерден су ағызып қойғанын көрді. Тікелей қазір Абылайхан атаның басына бару мүмкін емес. Міндетті түрде осы жерден, мына жерде ертең су алып кеткен көпір болмаса, мына жерден өзектен өте алмайды. Яғни ар жақтың бәрі жабық. Тек қана малдар, сиыр малдар кешуі мүмкін, жалпы қой малды жүре алмайды. Мына қазір мына қуыста тығылу дегенде осы жердің өзі қазір қарады, біздің өзіміз адасып қойдық. Жердің өзі солай ыңғайы келген. Осы жерден біз енді Абылайхан атаның мына жерде бұрын болашақ қақпа болады кіретін. Осы жерден біз Құран оқимыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Альхамдулиллахи раббиль аламин. Рахмани рахим. Малики йаумиддин.
Yakana gunu yakana stan yakana sıratan mıstan kim? Sıratan nagan tağlı kim kalmağız gani kim gunu zani? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikan ki tavrayba fi kudal yutna. Suratın müstahim suratın lebinen ente aleyhim gayril mağdum aleyhim olan dolin Bismillahirrahmanirrahim İzze ce nasrullahi vel fatih ve rayyatan nasa yedhulunna fidnillahi avvacem fasabim bihamd rabbike ve astagna tevbe الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد صدى الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب ما الله جرى وش من مدرد الله تعالى تلوى تران صلوات يا رب ما الله جات خجل انجيل وطبرة تان ترخى جندر انجيل تان تان راح تان ويسي الله تعالى وسخل جان جان مغات من دوات لبين قبل الله يا رب ما الله وصل بابرنك شخوات بيا رب وصل خاسية تعطوا وان انجيل انجيل كتر بس عشان اختم اصنا جبرك الله نسيبت يا رب انا هتنا في دعا صنعتا في لحظة رحمتك الحمد يا الله Мен жаңа бір айналып шықтым, 200 метр осы бүкіл зираттарымын жер. Бір сөзіңізде айтып едіңіз жаңағы Абылайхан баба жанұясымен жатыр деп. Иә, жанұясымен жатыр. Бұл жерде Абылайхан бабаның жұбайлары бар, бұл жерде ұрпақтары бар, бұл жерде енді мүмкін тағы өз қасында бірге жүрген сарбаздарынан да барған шығар әйтеуір. Бірақ бұл жақындары бәйбішесі де осы жерде болу керек. Себебі бұл жерге құпия жерленген. Құпияланған сол қазір мынау табу мүмкін емес та. Сосын енді жұрт енді хан дегеннен кейін бұл биіктен іздейді, бір керемет жер. Таудан іздейді. Ана жерде жасын қуыс. Бұл жерге сосын енді ешқандай белгі де қойылмаған, осының бәрінде үлкен мән бар. Және мына қазіргі Абылай хан бабаның негізгі белгісі сарымен байланысты. Бұл жерде қазір тобықты атаның белгісі тұр. Тұрсет, ақпор атаның белгісі тұр. Ақпор атаның белгісі қазір асқазанның алып тұрғандар бар. Неге ақпор атаның белгісі тұр? Ақпор атаның басына мен барған кезде жұлдыздармен кездескен. Жұлдыз осындай бір қарасын тас аттырған жерін сол жерге келген. Сонан кейін негеден өйткені қазір ол жерге пайғамбардың кемесі тоқтаған белгі бар ғой. Яғни көкпенен жердің жалған тұратын тұрақты жер ақпарата жатқан жерде бар. Сол сияқты бұл жерде Абылай хан атына мына жерде ақпаратаның белгісі болып, яғни тобықты атаның белгісі үш жұлдыздың белгісі бұл жерде миғражбенен, яғни көкпенен жердің жалған тұрған жері бар. Кеше зікірлерде үлкен биік талды көрсетті көкке қарай шыңдап. Осындай көркем сөз көкке қарай сөйлейді деген көкпен жермен жалғанатын жері бар. Және Құранда айтқан, ей Мұхаммед, саған олардың қылықтары қиын болса, жерден бір тесік тапта, көктен есік тапта, көкке саты тапта, сен мұғжиза келтір деген. Сен надандардан болма деген. Ол Құранда аят осы шешілмеген, осы аяттың кілті енді мінекей басталды. Абылай хан атаның көш жерде мына көкке саты бар, оған кез келген адам бірақ жалған алмайды. Және жердегі ең төменгі сары нұрмен байланыс бар. Сары нұр немен байланысты? Бұл миғражға көтерілгендермен бірге
мен байланысты болады. Кешегі Қабанбай атаның басында отқанда сарымен байланысты көрдік қой, сар белді жатыр. Неге ол жерге барған кезде, ана бір кісінің басына барған кезде ерекше бір ясиннің өзімен қобыз қосылды. Сонан мен ол белгімен жетеліктеп жүрді, сол белгі Абылай хан атаның белгісі болды, осы жерден де болды. Яғни бір ортақ белгі, ол белгі осы жерден де мен алдым. Себебі бұл жерде Қабанбай батырдың сондай көріпкел, үлкен қасиетті кісі бар екен. Соған Мұхаммед пайғамбарымыз сөйлеген белгі болды. Демек, қазақ халқынан 70 адам миғразға көтерілген. Сол 70-тің 10-шы ашық тарихта қалған белгі ол түбі табылады кітаптардан. Соның бір шәкәрім атамыз. Ал сол 70 адамның бірі осы жерде Абылай хан атаның қасында жүрген. Келме, Абылай хан атаның өзі ме? Бірақ бұл жерде сары белгі бар. Мінекей міндетті түрде жердегі тесік, көктегі есік. Немесе Абылай хан атамыздың бұрынғы жаны сондай әулие миғражға көтерілген сол қайталар. Бұл да кейінгіден анықталады. Бұған анықталу үшін біздің қазіргі тақуалықтарымыз мына аққуымыздың да сұңқарымызға жетілмей отыр. Жалпы бұл енді міндетті түрде аққу сұңқар болмау керек. Маңдай көзі арқылы осы хабар алатын, дерек алатын біз әлі сол жағдайға жеткен жоқпыз. Сондықтан қазір әлі ертелеу қалып ертең. Бұның енді немен дәлелденеді бұл жерде? Сары нұр бар екен, миғражға есік бар екен, жер астындағы біздің Алла тағаланың арабына жолуға осындай қуат алатын жер бар екен, немен дәлелденеді? Бұл жерде енді қазір бүгін мінекей туын қойып жатырмыз, белгісін қоямыз. Ертеңнен бастап зираттауға халыққа рұқсат болады. Рұқсат түскеннен кейін бұл жерде халық зират неше түрлі хикметтер бастады. Мына жердегі бұлақ көзі ашылады. Сонан халыққа шипа түсе бастайды. Аянмен жетелей бастайды. Аяндарының ел билік ұрпақтарын аянмен көрсете бастайды. Осы белгіні көрсетеді, біздің қойған тасты көрсетеді. Сонымен жұрт қыран ұққан сайын, бұл жердің нұр артқан сайын, бұл жаңағы Абылай хан атаның басындағы шипалық қасиет белгі бүкіл әлемге таныла бастайды. Сондықтан қазіргі мына ел басшылары, қазіргі ақпарат басында отырғандар, сендер мойындасаңдар да, мойындамасаңдар да, Құдай енді мойындатады. Ата жолын кешіп қудаладыңдар, соттадыңдар, қайдағы айтып біздің арамызда адасқан жерді тауып алып, осындай бізді, осындай дәрежеге түсіріңдер, бәрі Құдай бізді оған тастаған жоқ. Аз ғана топ мінекей осы ай тұяғымыз өтті. Ата жол бүгіннен бастап мінекей іргетасы қайтадан қаланды. Мінекей ата жолы енді басталды бүгіннен бастап. Енді ата жолыны ешқашанда ешкім құлата алмайды. Егер де соған енді жаман сөздерін айтқанның өзінде Абылай хан болған таққа отырды, оларға сынақ түсе бастайды. Енді Абылай хан атамыздың таққа отыруының не маңызы бар десең, бұл жерде қазір қазақ халқында көптеген аруақтар көтерілді. Әрқайсысы Алла тағаланың үкімімен жеке-жеке қызмет жасап жатты, жеке-жеке бөлек сынақта жатты. Енді онан кейін де қаншама халық құрбандық шалып жатыр, қатын қыран оқытып жатыр, әйтеуір оянып жатыр рухани. Сол аруақтардың бәрі сапқа тұрып жатыр. Оларды енді бір жеммен, бір қуатпен сары нұрға жалғап басқару мінекей Абылай хан атамның біздің бабамыздың басын көтерудің мәнісі өзі. Ол Құдайдың қалауы, біздің кереметтігіміз емес, біздің жетістігіміз емес. Бұл тек қана біз себепші әйтеуір араға оған біздерге Алла тағала осындай нығметі бұйырды. Сонан кейін енді қандай да бір жағдай болса, ертең мінекей ел бекке сынаққа бастады. Ол қалай болады? Мінекей қолбасшылар бар, Қарасай батыр кезінде топ бастаған, Қабанбай батыр бар, тағы да қаншама әулиелер бар. Алла тағаланың әулиелері Яссауидің үкімді түсіреді, үкімді қанға жеткізеді, қан өзінің әскерлерін жұмсайды. Қазақ халқындағы ана теріс жүйелер жүрген бәрін тілін қырқыңдар десе, бәріне бірдей сынақ түседі. Әскерлер солай бір жерден басқарылып жұмыс істейді. Бізге енді Қытайдан да қорқуға болмайды, бізге орыстан да қорқуға болмайды, бізге бір ақ нәрседен қорқуымыз керек, біз енді мына арсыздығымыздан қорқуымыз керек өзіміздің. Егер де біз осы арсыздығымызды тоқтатпайтын болсақ, жалаңаш жүріп отырып, осындай зираттардың басына келетін болсақ, біріншіден оған сынақ түседі, ұрпақтарына зиян болады. Екіншіден қазір осы мынау Тоқаевтан бастап әлі ар-ұят туралы ешқандай әлі сөз айтылмай жатыр. Біздің көгілдір баспасөз орталықтарының бәрі мұнан мүлде айтылмайды, тек қана масқап қана жүктеп қойып жатыр. Осылардың бәріне енді сынақ түседі. Масқап та енді 5-6 айдың маңында елдің бетіне қарай алмайтындай құлай бастайды. Оған себеп бүгіннен бастап міне ата жолы басталды. Бәрі маңдай көзге келіп тірелу керек. Себебі маңдай көз деген, маңдай көз ашу бұл тек қана Мұхаммед пайғамбарымыздан ғана басталған жоқ. Ол маңдай көз қазір Мұхаммед қана қазақ халқында бұрын болған х
христиандық, яғни Иса пайғамбармен байланысқан деген сөз. Бастың тазалығын басады. Я хабар алу, я божиға, беті глаз дейді. Сөйлікке де салып қойғанда салып қояды. Христиандардың мына батыс ғалымдарының бұны дәлелдеп атқан себебі сол. Бұл маңдай көз жалпы арабтарда ол жоқ, қазір таң жоғалып кеткен, бұл кезінде сахабаларда ғана болған. Яғни сендер Алланың елшісі, сендер сахабалы жолды тұға түсіңдер, соны қалаңдар деген сөзі, сахабалық жол біздің сол Арыстан бабадан бастап Үкаша сауа бәрі осы маңдай көз ашық, және аяқтың асығы жерменен жүректің құлағы естуші болған. Мұхаммед пайғамбарымыз естуші, Иса пайғамбарымыз көруші, қазақ халқында ғана осы екі қасиеттің тоғысы жаппай. Біз әрі естушіміз, әрі көрушіміз. Мінекей енді бұл қасиетті үлкен көбейту енді басталды. Құдай қаласа 1-7-10 күннің, мүмкін 1 айдың алдында біз үлкен мына өзгерісті сезіне бастаймыз. Ал аманшылық болсын.